Ассалаумағалейкум, қадірмен қазақ елі. Міне осы бірнеше айдан бері біздің елімізде үлкен талқы жүріп жатыр. Бұл талқыны билік ортаға тастады. Яғни біз қазақ еліне, қазақ халқына электр энергиясы жетіспей жатыр. Сондықтан біз атом электр станциясын салуға мұқтажбыз деп халыққа солай түсіндіріп жатыр. Ал енді оны кейбір адамдар қолдап жатыр, кейбірі қарсы болып жатыр. Ал енді біз Ата Жұрт партиясы осыған қатысты өз пікірімізді білдірмекшіміз. Ал енді осы АЭС жайлы әлемде 31 елде 400-ден астам атом электр станциясы бар екен. Әрине басқалар бар, мен 20 жылдан бері қолданып жатыр. Биліктің айтатын уәжі осы, бірақ оның бірақ дейтін мәселелері көп. Яғни осы 400-ден астам АЭС-тің 100-ден астамында түрлі дәрежеде апаттар болған. Яғни бұл жердегі зардап экологиялық зардап, және әрине экономикалық зардап та болады. Бұған ешкім алдына ала алмайды. Бұндай атом электр станциясында түрлі жағдай болатын болса, алдына ала алмайды. Бұл бір. Екіншіден, билік айтады, біз осы АЭС салу арқылы еліміздегі жетіспей жатқан электр қуатына ие боламыз, яғни тапшылық, электр қуатына тапшылықтан құтыламыз дейді. Ал енді мамандар айтып жатыр, бізде электр қуатының жетіспеушілігі 2-3% екен. Ал жаңағы атом электр станциясын салу арқылы дейді, бізге жаңадан пайда болатын электр қуаты біздің қазіргі қажеттілігімізден 10% бере алады екен. Яғни 90% біз бұрын қандай қуат пайдаландық, сол қуатпен қала береді де, ал енді осы АЭС бізге 10% электр қуатын береді дейді. Ал енді бұдан шығатын, бұл АЭС бізге беретін электр қуатын халыққа 60 теңгеден ұсынамыз деп отыр. 60-та 80 теңге әуелі. Жарайды, 60 теңге деп айтайықшы. Ең арзан болған 60 теңгеден бермекші. Ал енді біз қазір қанша электр қуатын қаншадан пайдаланып отырмыз? 25-28 теңге екен. Дәл қазір бізде НДС-ті қосып есептегенде 28. Алматы қаласында 1 киловатт сағат 28 теңгені ар жақ бер жағында болып тұр. Сонда біз сонша миллиардтаған ақшаны жұмсаймыз. Және бізге түрлі жақтардан, экологиялық жақтардан қауіп төндіруі мүмкін болған АЭС-ті саламыздағы одан кейін, одан 2 есе қымбат, одан кейін алатын энергия бізде 2 есеге қымбат түседі. Сонда бұл бізге қай жағынан тиімді болып отыр? Бұл экономикалық жақтан бізге тиімді бола алмайды деген сөз. Оны мамандардың өздері айтып отыр, биліктің өзі айтып отыр оны. Ал енді біз не үшін, шынымен де бізде энергия жетіспей жатқан болса, неге басқа энергия көздерін пайдаланбаймыз? Біздің өзімізде онсыз да мұнай табиғи газ жеткілікті. Оны айтпаған күннің өзінде де жел энергиясын неге пайдаланбаймыз? Мамандар айтып жатыр, мысалы газ электр станциясын пайдаланатын болса, бізге әрбір киловатт үшін 15 теңгеге түседі екен электр қуаты. Ал енді жел қуатын пайдаланатын болсақ, онда бізге 10 теңгеден түседі екен әрбір киловатт сағатына электр қуаты 10 теңгеден түседі. Сонда әлде қайда арзан, біз егерде газ электр станциясын қолдансақ, немесе жел электр станциясын қолданатын болсақ, бізге әлде қайда арзан түседі, және ол экономика жақтан тиімді болса, экологиялық жақтан да бізге әлде қайда қауіпсіз болады. Сонымен бірге, осы өткенде біз Ата Жұрт мүшелері шығысқа сапарға шығып келдік. Сол кезде Өскемен қаласында тұратын, өйткені ол кісінің қазіргі жеке мәселелеріне байланысты аты жөнін жариялай алмаймыз. Осындай бір физик атамызбен сөйлестік. Ол кісі Қазақстанда жел электр станциясын құруға өте қолайлы 4 желдің көзі бар деп айтып отыр. Яғни сол ондай желдің көзі басқа елде жоқ. Қытайда бір ғана желдің көзі бар екен тұрақты. Ал бізде 4 жел энергиясын көзі бар екен. Сол арқылы біз тіпті мемлекетімізге емес, бүкіл осы Азияға электр қуатын
қандай алатындай энергияға ие бола аламыз деп сол атамыз бізге өзінің жобаларын көрсетті. Сонда оғыс айтады, ұзаса 5-те 6 миллиард жұмсау арқылы біз осы өзіміздегі энергия мәселесін шеше аламыз және ол қауіпсіз болады деп. Және де осы менің бір жел энергиясынан энергиясы салатын болсақ, онда дәл қазір билік осы саламыз деп отырған атом электр станциясының қуатынан 2 есе кем дегенде ол 2 есе көп электр энергиясын ала аламыз деп отыр. Және бұл кісінің жобасын кезінде 2017 жылы экспо кезінде ұсынған, бірақ жоғарыдағылар бұған пысқырмаған. Енді сол тап біз баратын күннен бір күн бұрын сол атамызға Астанадағы Назарбаев университетінің энергия мамандары хабарласқан. Ойбай, біз сіздің осы жобаңызға қызығып жатырмыз, осы жөнінде бір сөйлесек деп хабарласқан. Біз барадан бір күн бұрын, күлкілі ма күлкілі емес па, өйткені біздің ол кісіге хабарласып, ол кісінің осы жобасын халыққа таныстыруға әрекет жасап жатқанымызды білген билік бізден бұрын хабарласып, аяқ астынан сол жобаға қызыға қапты. Иә, біз оны қызғанбаймыз. Шыныменен де соны іске асыратын болса, біз оны қуанбасақ ренжімейміз. Бірақ та осы жобалар шынымен сол жел энергиясын шынымен іске асыра ма? Меніңше сол атамызды тек әшейін ғана үміттендіріп, тағы да сол жоба қалуы мүмкін. Ал енді билік өзі іске асыруға белді буып кірісіп отырған осы АЭС-ке ауысып кетуі мүмкін. Ақшаның барлығы соған салынып кетуі мүмкін. Менің айтпақшы болғаным, бізде осы энергия тапшылығын шешетін мүмкіндік бар. Экологиямызды былғамай, келешек ұрпақтың тағдырын қауіпке салмай шешетін жол бар. Бірақ билік қайсы жол таңдайды, соған байланысты болып тұр. Ал енді сонымен бірге дәл қазір АЭС-ті салуға таңдалған орын Балқаш көлінің айласы. Білесіздер, Балқаш көлі Жетісудың бір жақ шеті, яғни Алматы, Жетісу барлығы жер сілкінетін аймаққа жатады. Егер де ол жерде жер сілкінетін болса не болады? Жерді сілкіндірмейміз деп ешкім оны алдына ала алмайды. Сілкінген кезде де оны ешкім сілкіндірмей тоқтатып қоя алмайды. Бұл адамзаттың қолынан келмейді. Сондықтан кезген кезде жер сілкінетін болса, жаңағы АЭС-тен үлкен апат болуы мүмкін. Ал енді сонымен бірге біздің айтатынымыз, жаңағы арамызбен ғалым ағамызбен сөйлестік дедік қой, бұл жерде ол кісінің айтқан ерекше бір сөзі қазірге дейін ешқайсы маман айтқан жоқ, осы сөзді айтқым келіп отыр. Яғни ол ағамыз айтады, атом электр станциясының бұның қауіптілігі қай жерде? Бұның қауіптілігі атом электр станциясын салдың ішіне, отын салдың, яғни урандарды салдың ішіне. Ол басталды, реакция басталды, гүрілдеп жанды, сосын не болады? Аяқ астынан апатты жағдай болатын болса, ішіне отын салып қойдың, сен міне бір кнопканы басып қана сөндіріп тоқтата алмайсың. Бұл реакция басталып кеткеннен кейін ішіне салған отынды тоқтата салатын технологияға адамзат әлі жеткен жоқ. Біз емес, Америка, Жапонияның өзі әлі жеткен жоқ дейді. Атом электр станциясын қай кезде салуға болады? Ағамыз айтады, адамзат осы қалаған уақытта атом энергиясы, жаңағы реакциясын, атомның реакциясын басталып, қалаған уақытта тоқтатып алатын, сөндіріп алатын сол технологияға жетсек дейді, ол кезде қауіпсіз болды деп айтуға болады. Ал енді дәл қазір, егер де одан бір жағдай туындайтын болса, тек қана ішіндегі жанып болып, әбден қазақша айтқанда күлі ғана қалып болды, жанып болған кезді күтуден басқа амал жоқ дейді. Яғни бұл экологияны бүлдіретінін бүлдіріп, әбден болары болған кезде ғана барып сөнеді. Оғанға дейін біз оны тұншықтырып, тоқтатып сөндір алмаймыз. Соқтан бұл яғни келешек ұрпаққа жасалған қиянат болмақшы. Және біздің ол де Қазақстанда осы АЭС-ті басқарып ары қарай алып кететін маман жоқ. Егер де АЭС салынатын болса, біріншіден біздің биліктің ойы, мен солай ойлаймын кем дегенде, біздің биліктің ойы осы атом электр станциясын салу деген сылтауменен Путинді қаржыландырмақшы, Путиннің соғысын ақшамен қолдамақшы.
заңдастыра отырып қолдамақшы. Мен солай ойлаймын. Ал енді сонымен бірге осы аяс салынатын болса, осыны сылтауратып, онсызда біздің уранды, уран байлықтарымызды игеріп отырған орыс, біздің уранымызды толығыменен егер өз меншігіне алып кетуі мүмкін, және бұл біздің орысқа деген тәуелділігімізді арттырады. Сонымен бірге бізде маман жоқ, орыстар өз адамдарын алып келеді. Бұл кезегінде түрлі жақтардан бізді орысқа қайтадан қолғып байлап беруге қызмет етеді. Сонымен бірге бұл атом электростанциясы 40-50 жыл ғана жұмыс істейді екен. 40-50 жылдан кейін болады бұл, тозады. Ал енді арғай қалған атом қалдықтарын біздің және біздің ұрпақтар бірнеше 100 жыл бойы соны күзетіп, соны бір жайлету жұмысыменен айналысуға мәжбір болады. Яғни бұның зардабы бірнеше 100 жыл жалғасады. Біз мына ата-бабамыздан қалған байтақ даланы қорғай алмай, орыс пен Қытайға таптатып отырған кезде осы жерді ұрпақтарға аман есен тапсырамыз ба, тапсыра алмаймыз ба деп отырған кезде мына экологияны келешек ұрпақтың өмір сүретін ортасын өз қолымызбен бүлдіріп, келешек ұрпағымызға үлкен зардап қалдыруымыз мүмкін болып жатыр. Сондықтан мынау биліктің жаңағы депутат сымақтары сайрап жатыр, ойбай сала қояйық, сөйтейік, бүйтейік. Оның ішінде кейбір тырнақшаның ішінде партияның жетекшілері де бар. Ойбай, мен былтыр былай сөйлеп едім, өйткені мен білмей қаппын, бұл салу керек екен деп. Одан кейін бір ақын сымақ депутаттар сайрап жатыр, кезінде Тоқаев жаңа халықты қырып салған кезде қой дегенге қоймаса қырмай не істейді деп Тоқаевты ақтаған жаңа ақын сымақ депутат сайрап жатыр, ойбай салу керек, салу керек. Ал журналист сымақ депутат та айтып жатыр жаңағы, ойбай салу керек, салу керек деп. Жаңағы шегірткелер де сайрап жатыр, барлығы физик болып кеткен, химик болып кеткен барлығы. Солардың барлығы да қазақ қырылған кезде, біздің даламызға осындай қауіптер болған кезде, қазаққа жамандық болған кезде ешкім, ешқайсы бір қарапайым қазақтың басын сипаған емес. Кез келген кезде олар биліктің итаяғын ашып, биліктің сөзін сөйлеп отырды. Енді біздің келешегіміз, елдігіміз, тәуелсіздігіміз қауіпте тұрған кезде тағы да билік жағында шығып, атом салайық деп қолдап жатыр. Ондайлардың сөзіне сенбеңдер. Ұзын сөздің қысқасы, аяс салуға қарсымыз. Бұл біздің тәуелсіздігімізді қайтадан орысқа бодан қып берсе, және ұрпағымызды үлкен қауіпке тігеді. Біздің даламызды былғайды. Сондықтан ұзын сөздің қысқасы, біз Ата жұрт партиясы біздің даламызда атом электростанциясы салуға түбегейлі қарсымыз. Тек қана орыс емес, басқа мемлекеттердің де салуына қарсымыз. Себебі біз энергияға оншалықты мұқтаж болып отырған, сондай тапшылық көріп отырған елдің қатарына жатпаймыз. Бізде табиғи байлық мұнай газымыз арқылы, жел арқылы біз өз қажеттілігімізді өтей аламыз. Сондықтан осы атом электростанциясын салуға Ата жұрт партиясы түбегейлі қарсы. Бүкіл халықты 6 қазан күні осыған қарсы дауыс беруге шақырамыз. Елдігімізді өзіміз қорғайық, даламызды өзіміз қорғауымыз керек. Сонда ғана біз осы елдің адал азаматы бола аламыз. Барлықтарыңызды осы даламызды қорғауға шақырамыз, АЭС-ке қарсы болуға шақырамыз. Жақсы, аман, сау болыңыздар. Бүгін 2024 жылдың 42 айының 18-і.